Елімізде баспананы сату, сатып алу саны кезекті рет рекорд жаңартты. Ұлттық статистика бюросының дерегінше наурызда 53 мыңға жуық жылжымайтын мүлік сатылған. Келісім шарт саны ақпанмен салыстырғанда 23%-ға, ал былтырдың ақпанмен салыстырғанда 2,5 есе көп. Пәтер сатып алушылар әсіресе Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен Маңғыстау, Қарағанды және Алматы облыстарында белсенді. Нарықтың жандануына зейнетақы қорындағы қаржының баспанаға деп берілуі себеп. Қордың хабарлауынша осы уақытқа дейін 200 мыңға жуық өтініш мақұлданып, тұрғын үй жағдайын жақсарту үшін берілген қаржы 1 триллион теңгеден асып кеткен.